Сәлеметсіздер ме? Ең бірінші сіздерге айтарым, менің әр түрлі әдіс тәсілдерімді білгілеріңіз келсе, күнделікті сабақтарыңызға, оқушыларыңызға жақсы бір әдіс тәсілдер көрсеткілеріңіз келсе, міндетті түрде менің каналыма подписаться батырмасын басып кетулеріңізді сұраймын. Енді мынау А4 қағазы, А4 қағазы. Енді осыны бүгін мен сіздерге бір кереметтей күшті көрнекілік жасап көрсетсем деп отырмын. Осыны осылай қиып аласыздар. Міне ол квадрат болып шықты. Енді осы квадратты лай төртке бүктейсіздер. Бала кезімізде осындай самолет жасаушы едік қой, мүмкін сіздердің естеріңізде болар. Осы самолетке ұқсастырып, осындай конверт жасайсыздар. Мынау асыққаннан кейін менің бұл конвертім дұрыс шықпай жатыр ма? Жоқ, дұрыс шығып жатыр. Енді осы конвертті осылай екінші рет бүктейсіздер. Үшінші рет бүктейсіздер. Енді ертегілеріңізді бастайсыздар оқушыларға. Баяғыда бір азамат өмір сүрген екен. Ол кісінің қолынан келмейтіні жоқ екен. Ең бірінші ол кісі өзінің еңбегін мынандай аяқ киім жасап кәсіп еткен екен. Одан кейін ол кісі зергерлік бұйымменен айналысқан екен. Міне мынау ұста, ұста. Ол жұмысты да ол кісі ұзақ уақыт тұрақтамай басқа мамандыққа ауысып кетті. Енді ол кісінің мамандығы жемпір тоқитын болып кетіпті екен. Жемпір тоқып. Ол кісі ол ұнамапты. Енді ол мынандай тауық асырайтын фермаға ауысып кеткен екен. Ол жерден ауысып шалбар тігетін жерге келіпті. Күндердің күнінде ол кісі ол жұмыстан да шықты. Енді ол өзіне наубайхана, дәмхана ашып алған екен. Міне, қаланың төрінен, міне мынау дастархан. Ол наубайханада, мейрамханада көп жүрмей, ол кісі енді мынандай желкенді қайықпен жүретін кәсіпке ауысып кетті. Күндердің күнінде ол кісі желкенсіз қайықпен балықшы мамандығына ауысып кеткен екен. Енді ол бір күні қараса, әртүрлі мамандықты жасап жүргеннен кейін, ол кісінің әрине ақшасы көп болады. Әмиянның бір жағы долларға толған екен. Мінекей, әмиянның бір жағы долларға толған екен. Екінші жағы өзіміздің қазақстандық теңгемізге толған екен. Енді ақшасы көп адам қайда барады? Ақшасы көп адам демалысқа шығады. Елдің бәрі шетелге кеткен деп айтатын шығар. Бірақ менің досым ешқай шетелге кеткен жоқ. Менің досым Астанаға келді. Конгресс холдың қасында тұрған кезде бір жас балалар келіп, қасына шемішке шағып, көшені ластап кеткен екен. Осы кезде жаңағы менің досым, әй балалар, сендер дұрыс жасамадыңдар, көшені ластауға болмайды деп, мынандай өзінің қоқыс салатын жәшігін ұсынған екен. Міне, бұл жердегі осы әдіс тәсіл, осы көрнекілік арқылы сіздер өздеріңіздің оқитын мәтіндеріңізді, кез келген тақырыптарыңызды осы ертегіге ұқсатып, сіздер келістіріп алуларыңызға болады. Мысал үшін мен өзімнің осы әдіс тәсілді септіктерді өткенде пайдалануға болады, 7 септікті. Одан кейін мен бұны есімшені өткен кезде пайдаландым. Абайдың қара сөздеріне пайдалануға болады. Абайдың өлеңдерін, мысал үшін, 5 асыл іс, осының бәрін осы әркімнің өзінің фантазиясына, ой қиялына байланысты әртүрлі етіп жасап, осыны пайдалануларыңызға болады. Менің енді осы каналымнан сабақтарыңызға
пайдаланатын пайдалы кеңестерді көптеп көрулеріңізге болады. Сондықтан менің YouTube каналыма жазуларыңызды сұраймын. Көріскенше күн жақсы.